27 мың теңгемен бір сақина жымқырған теріскейлік ұсталды. Ол Мамлют қаласының 53 жастағы тұрғыны болып шықты. Азаматша Петропавл қаласымен Есіл ауданында алаяқтық жасаған толығырақ Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің бейне материалында. Қаланың тәртіп сақшыларына шаһар тұрғындарынан бір апта бойы алаяқтық бойынша бірнеше өтініш келіп түскен. Зардап шеккендердің айтуынша бейтаныс бір әйел болашақты болжап түрлі дерттен емдеуді ұсыныпты. Бірақ бұл бақсыға көрінген адамдардың ақыры ақшалар жоғалады. Яғни оқиғалардың бірінде құрықталған азаматша кездейсоқ адамның денсаулығы жайлы сұрап, сырқаттанған аяғын емдеп беруге үйіне барған. Бірқатар ырымын жасап, пәтер иесіне жастыққа ақша мен әшекей бұйымдарды тігу қажеттігін айтады. Мен корона сауда үйінің қасында кетіп бара жатқанмын. Бір әйелді кезіктірдім. Оны мен әңгімелесіп ауырған жерде емдеу керектігін айттым. Бірден келісті. Кейін үйіне барып су сұрадым. Балашып емдедім. Бұдан соң ақша мен әшке бұйымдарды жастыққа тігу керек дедім. Айтқанымды істеді. Кейін мен оны ұрлап кеттім. Құрықталған азаматша Петропавлға сауда жасау үшін келдім дейді. Ал бұған дейін бірнеше күн бұрын Есіл ауданында да дәл осындай алаяқтық жасап ақша жымқырған. Солтүстік Қазақстан аумағында тамыздың 23-нен 30-ы аралығында жасалған алаяқтық фактілері бойынша арыздар келіп түскен болатын. Жедел іздестіру шаралары барысында Мамлютка қаласының 53 жастағы тұрғыны ұсталды. Күдікті 2 жастағы адамдарға бал ашып алаяқтық жолмен ақшаларын алып кетіп отырған. Қазіргі таңда күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 1-ші бөлімі алаяқтық бойынша қылмыстық іс қозғалды. Егер кінәсі дәлелденсе, онда ол 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мамлютка қаласының тұрғыны бұған дейінде осындай әрекет үшін сотты болған екен. Рячуни облыстық Ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.